Армысыздар, құрметті көрермендер. Біздің бабаларымыз бүкіл тіршіліктің шексіз ғаламмен тұтас екендігін терең түсіне ғұмыр кешті. Олар өздерінің адами болмысының шығармашылықпен тығыз байланысты екендігін ұғынды. Ол арқылы өздерінің жан дүниесіндегі жасампаздық құдіретін түйсінді. Сондықтан өзінен кейінгі ұрпағына рухани бай мұра қалдырды. Бірақ арамызда оның бізге керегіне рухани құндылықтан көрі мол қаржы, табыс әкелетін іспен айналысу қажет дейтіндер де жоқ емес. Алайда біздің кейіпкеріміз үшін өмірдің мәні басқада. Ендеше экранға назар аударайық. Талдырмай таң қалудан басқа малым, талдырмаш тал бойыңа мас боламын. Көмкеріп жан сарайын сала бере, төңкеріп тана көзді тастағаның. Осындай өлең жолдарын Исраил Сапарбай ағамыз болашақта өзіне арнап шығаратынын бала Перизат білмейтін деді. Ол кездері қазақ сахнасын бағындырсам, елімді бейіммен таң қалдырсам деген арман мен тілек оның пәк көңіліне тек үміт пен қуанышқана сыйлайды. 30-ға жуық биі бар Перизат Омарбекованың әр қимылы сөйлеп тұрады. Оның бүгінге дейін сахналап үлгерген туындылары тарих, қазақи болмыс пен түсініктен сыр шертеді. Мың бұрала сылаң қаққан сахна сұлуының әр қимылына қарап бір ой түйесің. Перизаттың өзгеден ерекшелігі де осында. Жалпы мен өзім қазақ биінің бишісі, өзіміздің еліміздің бишісі болғаннан кейін мен өзім жаным жүрегім барлығы қазақ биі десе ерекше. Биші Перизат қазақ тарихындағы батыр да қайсар қыздардың өмірінен би арқылы сыр шерткенді ұнатады. Ол сахналаған би қойылымдарының үздігі Айша бибі мен Тамирис ханша билері. Қалың көпшілікке ол батыр да қайсар арулардың тағдырын тілсіз өнерде қимылдарды сөйлету арқылы түсіндіре білген шебер. Жүрдем Тамирис ханшаның өзінің баласынан айырылған сәті, өзінің жаңағы елім деп, жерім деп қайғырып жылаған кезі, өзінің жаңағы әйел екені, қанша батыр қыз болса да, өзінің бәрібір әйел екені есіне түскен кездегі тербелісі, соның барлығын мен бимен жеткіздім деп ойлаймын, тырыстым жеткізуге. Перизат Асанқызы 12 жасынан бастап Айша Бибі ансамблінің солисті болып өнер көрсеткен. Перизат бүгінде би өнеріне еліміздің өнерлі бүлдіршіндерін баулып жүр. Кәсіби бишіден тәлім алып жүрген шәкірттері де біраз белестерді бағындырып үлгерген. Би мектебіндегі шәкірттерінің жетістігінен оның өзі ғана емес, кішкентай бишілердің ата-аналары да дән риза. Перизат Асанқызы балаларға тек би ғана емес, балалардың бойына қазақи, рухани тәрбиені сіңірді. Актерлік шеберлі, гимнастика, би сабақтары өте жоғары деңгейде. Перизат Асанқызының арқасында біз конкурстарға қатысып, бас жүлде алып, әлемге танып жатырмыз. Перизат биші ретінде өзінен кейін оның өнерін болашақ уақытқа апарар шәкірттер өсіп келе жатқаны өте қуанышты. Қазір ол биік өнердің өлмес келешегі үшін еңбек етуде. Өзінің бүтін ғұмырын биге арнағаны үшін ол шексіз бақыт иесі екенін айтады. Оның әрбір биі бір қойылым. Қазақ би өнеріне ол әкелген жаңалық та осы. Оның өзгеден ерекшелігі міне осында. Қазақ би өнерінің дамып өркендеуіне өзінің тарапынан ерен еңбек сіңірген бишіге біз шығармашылық табыс тілейміз. Нұрғали аға, өзіңіз жаңа ғана сюжеттен көрдіңіз қарындасыңызды. Бір жалпы енді мынау эстрада әншілеріне сияқты емес, мынау биге дегенде мынау халықтың ықыласы әлсіреп кеткен секілді, қалай ойлайсыз? Енді ұлт өнері дегенде міне домбыраның қос ішегі сияқты. Оның биі, әні, күйі, жыры бәрі бірге қыздың қоз бұрымындай өріліп атқан дүние ғой. Оның бөліп қарауға болмайды ешқайсын. Әрқайсының өзінің көтеретін жүгі арқалайтын аманаты бар. Жа, Перизат қарындасыңыз көтеретін жүгі бар, соны сезініп, жанды қоғам мен елдің алдындағы жауапкершілікті сезініп тұр дейсіз ғой. Әрине, онсыз бекер дүние болмайды. Әсіресе өнер. Құрметті көрермендер, біздің бүгін студиямызда Нұрғали аға, Нұрғали Нүсіпжанов, Қазақстанның халық әртісі, Қазақстанның мемлекеттік сыйлығының лауреаты Нұрғали ағаны танымайтын қазақ жоқ шығар. Нұрғали аға, студиямызда қош келдіңіз.
Сізді көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Өзіңіз білесіз, биыл мынау туған жер деген үлкен бағдарлама қолға алынып жатыр. Өкінішке қарай, мынау заман дамыған сайын, мынау қоғам өзгерген сайын, туған жерден алшақтап, туған елден алшақтап, ауыл былай тұрсын, қаланы тастап, шетел асып кетіп отқан азаматтар жоқ емес. Дұрыс ассын, барсын, көрсін, бірақ дегенмен туған жерді, туған елді қазақты ұмытуға болмайды ғой. Біз әрқашан бірге болу керекпіз. Қалай ойлайсыз? Тәрбиесіз игерген ғылым, тәрбиесіз меңгерген мәдениет халқына пайда әкелмейді деп айтқан үлкен ғұламалардың сөзі бар. Иә, Әл-Фараби атамыз. Иә. Сондықтан білім алсаң, бір үлкен шаруаларды меңгерсең, ол түбі сайып келгенде ол кім үшін, не үшін болу керек. Адам өзінің ұшқан ұясына, өзінің азаматтық қадыр қасиетін үлкен сол деңгейге көтерген еліне жұртына соны қайтару керек. Ол парыз, сонымен бағалану керек азаматтың бет бейнесі де қадыр қасиетте сонымен өлшену керек. Өте жақсы. Нұрғали аға, енді жаңа жалпы айтып отырмыз ғой, бірақ дегенмен мынау ауылға бет бұрып, туған жерге бет бұрып, бір кішігірім өндіріс орындарын ашып, бір мекемелерді ашып, туған ауылдың халқына қызмет, жұмыс ұйымдастырып беріп отқан азаматтар жоқ емес. Сондайлардың қатарында өзіңіз де барсыз. Туған ауылға барып, 6000 түп алма ағашын екті деп естіп жатырмыз аға. Мен мына ата-бабалардың рухына жағында әлгі суды бұлғама, жерді жаралама деген әкелерімнің сөзі есіме түсіп, кішкене бағы кейінші. Солардың естелігіне ауылдың басында сол бәрі жарқырап, жайнап тұрса күн деген оймен бір сол жергілікті жерден бір 10 гектар жерді алып ап кіріскен бастағам. 60-70 мың түп ағаш ексем бе деген ойым боп еді. Бірақ ана су мәселесін ауыл аудан басшылары, облыс басшылары уәдені беріп, о қатырамыз келесі жылы ана мынау жоспарға енгіздік деп қойып, сол істелмеді. Өкінішім сол. Ал енді егер қарсы болмасаңыз, дәл қазір сіздің оң жағыңызға Досжан Балапекұлы деген ініңізді шақырсақ, ол жігіт журналист, жай журналист емес, фотожурналист. Өте керемет суретке түсіретін жігіт. Досжан, келе қал. Алматыдан ба? Досжан, қателеспесем, мынау 3000-4000 метр таудың басына биіктіктерге шығып суретке түсіретін өзіңсің ғой. Қазақстанның табиғаты өте керемет. Елбасымыздың өзі күні кеше ғана Бурабайда өткен хабар арнасына берген сұхбатында мен әлемнің түрлі жерлерін, түрлі кереметтерін араладым, бірақ дәл осындай керемет, дәл осындай көлдің де, таудың да, орманның да біркелкі орналасқан климаттық жағдайында орналасқан бірегей мекен ол біздің туған жеріміз. Осындай туған жерімізді әр ұрпақ қасиетті борыш санап құрметтеу керек деген болатын. Әрине әр ұрпақ өзінің сондай бір кереметін, жауқар қасиетті дүниелерін бағалай білсе, ол ұрпақтан ұрпаққа жалғасып өзінің бір керемет дүниесі болып сақталып қалатыны сөзсіз. Мынау өздеріңіз көріп отырғандай қарлы шыңдар, асқар шыңдар, мысалы мынау Нұрсұлтан шыңының биік теңіз деңгейінен 4375 метр биіктіктен түсірілген сурет. Төменде мынау көріністе қарлы тау деген шың, яғни біздің төменгі деңгейдегі ландшафтан бастап биік таудың белдеуіне дейінгі аралықта суретке түсіру менің бір хоббиім айналып кетті десем де болады. Журналистика өз алдына мынау фотожурналистиканың бір қасиеті ол адамға бір шығармашылық шабыт сыйлайды. Ағаларымыздың мысалы асқақ әдемі әндері қандай керемет болса, туған жеріміздің қасиеті бір адамға бір ерекше ыстық ықылас, бір керемет жан дүниемізді бір байытқан секілді сезімдерді сыйлайды. Өте жақсы, керемет. Досжан, жаңа бір сөзіңді айтып қалдың. Ағаның әндері бір жаңады отансүйгіштікке жігерлендіріп, туған жерге деген махаббатты ашып жібереді деп. Сол құдірет неден деп ойлайсың? Бұрынғы осы ағаларымыздың кезіндегі әндерде бір ерекше бір адамды бір жігерлендіретін, рухтандыратын бір өлмейтін сезім болатын. Ағаларымыздың саржайлауының өзінде бір соны тыңдаған кезде бір жаңағы жазиралы далаға бір асқар биік шыңдарға өрлеп жүрген сияқты бір рухтанып жігерден махаббат ашылып кетеді. Махаббат ашылып бір отансүйгіштік қасиет дарытатын. Қазір де көріп жүрміз ауылдарда, мынау үлкен сахналарда болсын,
бір осындай бір әндер орындалған кезде бір шымырланып қаласың. Әлі де рухы сөнбеген жыл өтсе де, әлі асқақ рухы сөнбеген, асқақ рухы сөнбеген мықты әндердің сатында, қатарында. Өте жақсы. Және бүгін студияда ағаммен бірге қонақтасып отырғанның өзі бір ерекше бір туған жеріме барып келгенде бір сезім сыйлап отырған сөз. Жаңағы әйгілі Нұрғали ағамыздың сар жайлауы, енді оның сөзін Мұқағали Мақатаев жазды, әні Нұрғиса Тілендиев жазды. Мәңгілікке ғасырларға кететін дүние, әсіресе ағамыздың орындауында. Онда ағамыздың орындауында сар жайлауды бір тыңдап көрсек, қалай қарайсыздар? Тамаша. Саман баурайлар саялаған кеу буған жер сандырған сар жайлау. Өте жақсы Нұрғали аға. Енді мынау Досжан бауырыңыз студияға келіп отыр. Досжан, қателеспесем, сіз мынау жасаған суреттеріңіздің басым көпшілігін әлеуметтік желіге салып қоясыз. Әлеуметтік желі бір жағынан өзінің жасап атқан туындыларын да жеткізуге болады. Мысалы, мен өзім жеке суреттерімен қоса әлеуметтік желіде өзім түсірген жаңағы туған жерді аралап шыққан бірқатар суреттерді, Алатауы бар, жазық жазирасы бар, даласы бар, асқар таулары, өзендері, көлдері, мұның барлығын әлеуметтік желіге жиі жүктеп отырамын. Кейде тіпті жүктемей қалған кезде оқырмандарым жазып жатады жеке дайректке. Сіз сурет бүгін салмай кеттіңіз ғой, бүгін қандай табиғаттың көріністерін көреміз деген сияқты. Сол кезде, яғни бұл оқырман үшін жалпы бір керек болып атқан нәрсе. Жалпы оқырман визуалды түрде саяхаттап жатыр, және туған жерін көріп жатыр деген нәрсе болады. Және өзім жұмыс істеп жатқан мынау Айқын республикалық газетінде қазір тұрақты түрде туған жер деген бағдарлама аясында осы Қазақстанымыздың көркем аймақтарын таныстыру мақсатында мен арнайы туған жердегі бағдарламамен апта сайынғы мынандай өзі Айқын апта деген шығалым шығады бізде. Сол кезде сол жердің жаңағы климаты, ландшафты, жалпы туристердің келу көрсеткіштері, қалай баруға болады деген нәрселерді таныстырды, және бір жағынан өзімнің шығармашылығымды таныстыратын арнайы бет берген болатын. Бүгінде әр апта сайын осы оқырманға жол тартып жатыр. Жаңағы күннің атқаны бар, таңын батқаны бар, тіпті мына суреттерді түсіру үшін белгілі бір биіктікке шығып өрмелеуді талап етеді. Бір адам көрмеген басқа бір ракурстан, басқа бір көзқарастан, басқа бір тұстан шығып объектіні, нысанды кадрға алып бір жағынан алғанда адамды жанкешілікке талап етеді. Кейде тіпті өзің азық түлігің болмай қалған жағдайдың өзінде белгілі бір қашықтықты жоспарға алғаннан кейін соны орындап шығуды жүріп өтесің. Мысалы, күні кеше ғана біздің Мұқағали ақынның туған жерінде болып қайттым. Қасиетті Қарасаз қасиетінен айналайын дейді. Сол Қарасаздың топырағының өзінің жаңағы Алатауы бар, оның төмен жағындағы Шырша қарағайлары бар, етегінен аққан Қарасу өзені бар. Қарасаз ауылының өзі неге тұрады? Табиғатының өзі бір сондай кереметтігі, сондай сол жерде Мұқағали ақынды ақынның шықпауы мүмкін емес секілді. Яғни табиғаттың өзі, туған жердің өзі бір сондай бір ақынға бір шығармашылық шабыт сыйлағаны. Қасында Тұзкөл деген көлде болдық. Ол жерде қонудың өзіне тура келді. Өйткені анау кадр іздедім біз. Кадр іздедік. Табиғаттың жаңағы таңның атысы, кештің батысында құбылыстар қандай болады, қандай сәттер болады. Мүмкін тіпті біз күтпеген кадрларды алып қалуымыз мүмкін. Яғни туған жердің қасиеті, туған жердің топырағы, әрбір таңның атқанның кештің батқанға дейінгі сәті ол кадрға түсіп жатса, бір шығармашылығының өзі бір орындалғаны. Межелегім сондай 300-400 километр жүріп барған кезде сондай кадрды алмай кетсең тағы бір өкініш болып қалады. Әркім табиғатқа сенің көзіңмен қарап жүріп табиғатын білсе деймін де, әрине мына объективің саған көмек түседі. Мен жас бала кезімде өзім тауларым бәрін түгел аралап шыққаным бар. Бірақ енді әкем айтатын, мылтықсыз жүрме. Жыртқыш біздің аюлар қасар көп болады. Жоңғарлы атауында өте көп қой. Көп. Сонда аяқ астынан бір жартасына шыға келгенде, сөйерде демалып жатқан бір тау-төке ылағыменен
не бір серге алдың алып шығып, аузын ашып қарап болады, 5-6 метр жерде. Сонда фотоаппарат жоқ екен жерде. Сондай-сондай неше түрлі сәттер көп болады. Табиғаттың құбылысы, оның сұлулығы, сөз жетпейтін, бояу жетпейтін нәрсе ғой, оны көру керек. Мына біздің арнайы журналистер әзірлеген дайже сюжет бар. Ол жерде біз мына туған жерге жақсылығын төгіп, туған жерге нұрын төгіп, туған жеріне көмектесіп тұратын азаматтар жайлы назарларыңыз экранда болсын. Салтанат Берденқызы, еліміздегі денеден тыс рухтандыру медициналық орталығының жетекшісі, биология ғылымдарының докторы. Ата-анасының мерейтойына орай өзі туылған ауылындағы орталыққа керек медициналық құралдар алып берген жомартшан. Бауыржан Оспанов, белгілі меценат, спорт жанашыры. Қазақстандағы үздік 50 бизнесменнің қатарына енген жан. Өзі туып өскен Жыланды ауылына көршілес жатқан лепсіден балаларға арнап спорт мектеп-интернатын салған. Аталған спорт ордасынан бүгінде спорттың 6 түрі бойынша балалар тегін білім алуда. Жақсылық Үшкемпіров, Қазақтың маңдайына біткен жұлдызды спортшысы. Дархан Даламызай жаны жайсан пейілі кең азамат. Ол 5000 халқы бар Мыңбаев ауылына спорт мектебін салып берген. Бүгінде онда бірнеше спорт түрі қарқынды дамып келеді. Тәрбиеленуші жастардың алды спорт саласындағы жетістіктерімен қуантып үлгерген. Қайрат Құсейінұлы Молдасейітов. Кәсіпкерлікпен айналысатын ол қайырымды ісімен де көзге түскен жан. Түркістан қаласында басшылық қызмет кезінде өз қаржысымен 100 баланы қабылдайтын психологиялық, педагогикалық түзету кабинеті және мүгедектерге арналған 16 пәтерлі тұрғын үй салып берген. Одан бөлек Шымкент қаласына әкім болып келген кезінде Нұрсат шағын ауданынан ауыр індетті жұқтырған балаларға арнап ақпаратты оңалту орталығының құрылысын бастап 2014 жылы желтоқсан айында пайдалануға берген. Мұны көрдіңіздер, қандай керемет Нұрғали аға, досжан бауырым, көрдіңіздер ме? Қандай сезімде боласыз осындай азаматтарды көрдіңіздер? Жалпы осы ұлы табиғаттың, жер ананың, бізде баласымыз ғой. Сондықтан өз әлгі анамызға деген көзқарасымыз қалай болса, мұны басып жүрген қасиетті топыраққа деген айналамызға деген біздің сезімімізде сондай болу керек. Көп-көп рахмет, Нұрғали аға, досжан бауырым, өте жақсы айттыңыздар, өте керемет әңгіме дүкен болды. Досжан, енді сен фотоаппаратыңды алып келген екенсің, рұқсат болса бір суретке түссек Нұрғали аға екеміз, қалай ойлайсың? Жақсы, шығарып кетші бізді. Иә. Сені бері қарай жүріңіз, ана хабарын шамалы көрсетіп қойсаңыздар. Ал, бері қараймыз. О, тамаша. Сіздерге көп рахмет, студиямызға келіп, алтын ойларыңызбен бөліскендеріңізге көп-көп рахмет. Әрқашан жақсылықта кездесе берейік, сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Ал біздің бағдарлама әрі қарай жалғасады. Қазақтың даласы тұнған аңыз, тұнған сыр. Бұл жер біздің ер жүрек батыр бабаларымыздың аманаты. Күмбезін күн сүйген кесенелерден, айбыны асқақтаған мұнаралардан біз бәтуа мен бірліктің, елдік пен ерліктің іздерін көреміз. Сондықтан да қазақтың жері қасиетті, сондықтан да қазақтың жері киелі. Фейсбукте ашылған біздің хабарымыздың киелі мекен сакралды Қазақстан атты парақшасында Жамбыл облысынан біздің көрермендеріміз сол аймақта күні бүгінге дейін өр тұлғасымен қасқайып тұрған ақ кесене жайлы ойларын ортаға салған екен. Дала өркениетінің ұлы көші тіршіліктің асыл арқауындай, таластың қос жағалауында мәңгілік ырғағын тоқтатқан емес. Оған куә шикі кірпіштен тұрғызылған мына бір ескерткіш. Оны біздің елде ақ кесене дейді. Бұл жерді біз кие тұтамыз. Күні бүгінге дейін ақ кесененің топырағын жергілікті халық ауру сырқауға жиі пайдаланады. Ісіктер мен жараға тартып, сүйек ауруларында қолданады. Ақ кесене ел басына күн туған заманда қарауыл бекінісі қызметін атқарған. Бұрын оның ішінде төбесіне шығатын баспалдақтары болған. Ақ кесенеге шығып айналаны барлап қана қоймай, жау шапқанда халық кесененің төбесінде ұран отын жағып, бір-біріне белгі берген. Бұл жерде елі мен жер үшін шайқасқан батыр бабаларымыздың қаны төгілген. Міне, ақ кесене
Жамбыл облысындағы Талас өзенінің төменгі ағысында орналасқан. Ақкесене ерлік пен елдіктің куәсі. Сол үшінде біз бұл жерді қастерлеп кие тұтамыз. Құрметті көрермендер, осылай өз ойларыңызды біздің хабарымыздың киелі мекен Сакралды Қазақстан атты парақшасында жариялап отыруларыңызды өтінеміз. Ал біз хабарымызды одан ары сабақтаймыз. Бүгін біз студиямызға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің доценті, белгілі тарихшы Ноянов Еділ Ноянұлын арнай шақыртып отырмыз. Қош келдіңіз, Еділ мырза. Мынау бізге келген тарихшылардың бәрілеріне менің дәстүрлі сұрағым бар. Мынау бұйыртса биыл киелі Қазақстан үлкен жоба қолға алынып жатыр. Осы бағытта енді сіздер қандай жобаларды қолға алып бастама жасап жатсыздар? Қазір біз бүгін мынау ЮНЕСКО-ға көптеген мынау Қожа Ахмет Яссауи кесенесін, таңбалы тас ескерткіштерін Біріккен Ұлттар Ұйымы арқылы ЮНЕСКО-ға тіркеп қойдық. Әлем бұл жерді болмаса анау Түркістанның 1500 жылдығы, Тараз қаласының 2000 жылдығы, сол арқылы сөзді көптеген мынау мәдени ескерткіштерімізді әлем біліп мойындап жатыр. Сол себептен де қазір мынау Қазақстан кел жерін географиясы дегенде Қазақстанда осындай мынау көбінесе кесенелер болатын болса, ең етірікке болатын болса, анау ол қола дәуірінен, ерте темір дәуірінен мынау қорымдар, анау шығыстағы шілікті берел қорымдар, өзіміздің мына Жетісу жеріндегі есік, мынау Боралдай қорымдары, енді елбасымыздың өзі айтып кетті ол кезінде қазақтың тарихы тасқа жазылған деп. Есік қорғанында жа 40-қа жуық Боралдайда 63-ке жоқ деген сияқты ол бір қазақтың қасиет атабас жатқан жер, мына сенің туған жерің, сенің өсіп өнген жерің деген ұғымды білдірсе керек, сол тарих деп айтқанбыз. Сол біздің кейде бір айтады осы қазақтан да көптен кесенін қайтына келтіріп, оның бәрі өліп қалғандардың зираты, ол бір мәдениеттік жетістік пе, ескерткіш пе, неге басқа ештеңе жоқ? Жоқ, ол біздің қазақтың анау мыңдаған осыдан 2,5 жыл бұрын біздің ана үйсіндер мына жерде мекендеді, болмаса сақтар мына жерде мекендеді деген дәлелдер ол біздің тарихымыз. Қазақты мың өліп мың тілеген деп айтып жатамыз ғой. 20-шы ғасырдың басындағы нәубет бір ерекше қатты болды. Аштықта болды, соғыста болды, мынау репрессияда болды, одан жаңдай қайтадан аштық болды, одан қайтадан соғыс болды. Екі дүниежүзілік соғыстың бел ортасында қазақ жерді арыда берді. Енді соның бәрінен біз аманап қалған не? Енді мен ойлаймын, жалпы бізді қазақ құраған этностар анау батыста Дунай мен Днестрдің сағасы. Мынау шығыста қазір ұлы Қытай қорғаны тұрмыз, Сары өзен. Осы екі аралықта біздің аталарымыз өмір сүрді. Ол біздің заманымызға дейінде дәуірлеген мемлекеттер құрды. Одан кейінде олардың да үлкен мемлекеттермен соғысқан кезде батысқа қарай қоныс аударулар кезеңдері болды. Ондай нәубеттер халықтар ұлы қоныс аудару кезеңі болсын, кейінгі түркі дәуіріндегі мемлекеттер болсын, кейін моңғол дәуірінде ондай кезеңдер болып отырды. Ақтабан шыбырын жылдар. Бұл кешегіде әлем империялар, сол кезде қарасаңыздар, Қазақстан Тәуке хан билік етіп тұрды. Атақты реформатор. Ресейде Петр бірінші, Қытайда әлгілі Цинөйден шыққан Кәнси, Жоңғар Цевенраптан билік етіп тұрған заманда Тәуке хан осыған тойтарыс берді. Дипломатиялық жолмен салық реформалар жүргізу, ел басқару жүйесінде, бірақ Тәукеден кейінгі хандық биліктен билерге биліктің бір бөлігін бөліп беру арқылы осындай бір түсініс жағдайға байланысты біз ауыр кезеңді кештік. Қазақты жақсы замандарда қырға қарай көшеді дейді. Сарырқа анау батыс бір жеріне қарай. Қиын қыстау кезеңде сырға қарай көшеді дейді. Сол кезеңде осы қалған сөз бар. Сонда өмір бойы туған жерін ұмытылу. Біз сол қыстау кезеңде 2,5 миллионда қазақ болатын болса, мақашатептің айтуы бойынша соның жартысы ғана қалды дейді. Бірақ сол қазақтың бойында бірігу, туған жерге қайта ору, ол тек қана өз елінде ғана ел болып қалатын, өз елінде ғана сол ұрпағын әрі қарай жалғастыратын біліп осы жер үшін күресті. Бірақ салыстырмалы түрде кеңес үкіметінде қасірет ол патша үкіметінен асып түсті. Қазақ 300-ге бөліне ме? Мен ұлы жүздің мекені Жетісу, оңтүстік қазақстан аймағы, орта жүздің сарыарқандалары, мына батыс бірігін жерлер, ол ұғым бізде болды, ол қазақтың жері деген ұғым болды. Өйткені қазақ өмір бойы мал мен кәсіп еткен. Үш күнге беймәлім ұжым дегенге нәрсе көшірді. Нәтижесінде қазақ қырылды, шекара алматы Ресейге, мына өзіміздің ол кезде алысқа кетіп қалмаса да, мынада Қырғызстан, Түркменстан, Иранға қашқан болды. Шетелге сонда Қазақстанда қалу өлімен тең кезең болатын. Академик Обаевтың сана бойынша қазір 2,450,000-де 2,5 миллионда қазақ осы кезеңде қырылды, қырылмаған босып кетті деген. Соғыстан одан аман қалған соғысқа жібердік. 350,000-де қазақ сол жерде қырылды. Өз жерін аз ұлтқа айналып, тек орыстануға, өз мәдениетін бас тартуға заман тұрған кезде тың еру деген нәрсе болды.
тағда 2 миллион 900 000 қазақта тағда. Сонда қалған қазақ бар жоғы 30% 2 миллион 870 000 құр. Кешені Мұхамеджан Тынышбаев ғасырдың басында 6 миллион болып тұрды деген қазақ 60 жылдан кейін 2 миллион 8 ол өзінің жүні жығылған, өз ұлттық құндығын айырылған, қайтсем айтар ары қарай тіршілігін жалғастырамын деген қазақ болатын. Яғни одан кейін де мынау өндіріс орындарын ендустрияландырған саясат болды 65-тен 85-ке шейін. Қазақтарды қорған саласындағы завод фабрика алған жоқ. Қорған саласындағы жұмыс істеуге сенімсіз халық ретінде. АДК-ға алдық мынау құрылыс компания, АХБК деп қыздар ұқсас пен қыздарды. АХБК олар 5 жыл уақытша пропискаға қалды. Кешегі 89-ға шейін қазақтың 76% ауылда тұрса, біз ауылда өніп өсе бердік. Кеше мына 90-шы жылдан бастап тәуелдік болғанда көп деген ұлттар өз тарихи отанына кеткен кезде сол қаланың ешқандай қала қаңырап босқан жоқ қой. Ауылда өсіп отқан қазақ сол қалада көшкен басқа өз тарихи отанына кеткен елдің орнын толтыра қойдық. Міне. Міне бір орнымызда орында болғандар деген біз осылай тәуелсіз мемлекеттің есімі. Еділ мырза, сіз мына 20-шы ғасырда қазақ басынан кешкен дүниесінің бәрін бір әдемілеп айтып бердіңіз. Енді мына 21-ші ғасырдағы біздің ұлттық миссиямыз қандай? Мына бір халықаралық не бойынша мына бірінші 1000 жылдың адамы кім дегенде Аттила Еділ патша деп мойындапты. 2000 жылдың 1000 жылдық адамы кім? Ол әлем бәрін түсінді. 2000 жылда қандай анау императордан басы сонда келді Шыңғыс хан деді. Мен СССР-дің кезі таңғатын әскері болғанда Қазақстанның балаларының оқу әлем туралы түсінігі ана Миссисипи қайда, Амазонка қайда, Гималай тауы қайда, басқа қайда деген Тахламакан шөлі қайда деген біздің бала тарих пен географияны біліп отыратын. Дамыған Еуропаға барсаңыз Қазақстан деген ол қаяқтан білмейді. Балқаш көл деген ұлығын түсінбеуі мүмкін. Сол себептен біз әлемге өзімізді мойындатқымыз келіп отырмыз. Мүмкін шығын жағынан кетіп отқан шығармыз. Кеше тәуелсіздік алған кезінде Назарбаев 92 жылы мен ел орталығын Астана қаласына көшемін дегенде таң қалды. Сонда екі Германия қосылғанда ана Боннан Берлинге 10,000 отбасыны көшу керек екен шенеуніктер. Сонда әлемде экономика 6-шы болып тұрған Германия сол 10,000 адамды қалай көшемін деп сонда елбасының осы айтқан сөзін біздің ана оппозиция жандар күлген болатын. Міне сол Астана қазір әлемге кеш экспонда жасадық. Біз кешегі сақтардың, кешегі әлемді ұмытқан ғұндардың, бұл кешегі Жібек жолын мойындаған түрк империяларының, біз кешегі Алтын Орда дәуіріндегі міне әлемнің Еуропаның бестен екі бөлінген соң үлкен империялардың мұрагеріміз. Біз кеше Қазақ хандығының мұрагеріміз. Біз 1000 жылдық тарихы бар. Өзіндік бір географиялық ерекшелігі бар халқаны басында ел ретінде әлемді мойындатқымыз келеді және мойындата аламыз да. Еділ мырза, жаңа сіздің сөздеріңізден кейін қатты бір рухтанған жағдайым бар ішімізде, іштей де енді күшейіп бір мынау елбасы қазір рухани жаңғыру деп айтып жатыр. Соны бірінші кезекке қойып жатыр. Сол рухани жаңғыру дегеніміз осы ғой менің түсінгенім. Енді былай қарасаңыз, жасыратын жоқ, біз тәуелсіздік алған кезде айттық, алдымен экономика қалған кейін дедік. Біз бүгін экономикасы біздің банк жүйеміз, пенсионный реформаларымыз, түнгі жүйеміз, қазір біздегідей мынау соны қызмет орталығы қызмет дейді ғой, Ресей ол армандайтын жүйе. Бізді біртұтас пенсиялар, бізде көптеген экономика саласы бойынша біз әлемдік деңгейде құрылымдар жасай алдық. Сол біздің Еуропаның іргесінде тұрған Украина мен Беларусьте ол жүйе жоқ. Ана Молдавияда кешегі елдерде ондай жоқ, бізде бар. Бірақ идеологияны көтеру қажеттігін түсіндік. Бұны сол себептен елбасының қай бағдарламасында ол мәңгілік ел идеясы болсын, ол қазақ елі болсын, ол нұрлы көш болсын, ол кешегі халық тарих толқынында болсын, мәдени мұра болсын, осының бәрінде кешегі ұлтаудағы сұхбаттардың бәрін үнемі өзінің біздің ұлттық құндылық деген нәрсені жасырып жоқ. Қазір біздің елімізде жастардың білімге жоғары оқу орнында ұмтылыс ешқандай басқа елде жоқ деп ойлаймын. Мен ойлаймын қазір ондай статистика жоқ шығар. Біздің мектеп бітірген балалардың 90% жоғары оқу орындарында оқиды. Сол Америка құрама штатында колледжге оқуға түссе ол колледж олар арманы пределы былай шыққан кезі сол кеше әйгілі мынау Англиядағы Кембридж университетінде 16,000 студент оқиды екен. Біздің қазақ ұлттық университетінде 20,000-ға жуық не бар. Біздің көрші тәжік қырғыз өзбек елдерінде гастарбайтер қара жұмысқа ұмтылып жатыр. Керісінше біздің жастарымыз қазір Еуропаға Америкаға барса қолдарына алмайды екен. Жоғары білім университет бітірген бізде сұраным бар. Білім алсақ та бір жетістікке жетсек те мүмкін шетелде оқып келсек те бұл сияқты осы елімізге қызмет істейық, отанымызды ұмытпайық, елімізді көркейтейік деген ұғымнан туындап жатқан осы рухани құндылық деген нәрсе осыдан келіп туындап жатқан дүние. Өте жақсы, Еділ мырза, сізге көп көп рахмет. Мынау өте салиқалы, тұшымды бір әдемі әңгіме болды. Әрқашан биіктерден көріңіз, сізге тек қана табыстар тілейміз. Құдай қаласа мынау қазақты жаңғыртуда, қазақтың мынау рухани құндылықтарын жаңғыртуда, қазақтың тарихын дәріптеуде, оны елге көрсетуде, паш етуде, насихаттауда талмай еңбек ете беріңіз, еңбегіңіз жана берсін. Бірге қызмет етейік. Құдай қаласа, рахмет, айтқаныңыз келсін. Иә.
Бүгінгі таңда ғылыми зерттеулер біздің қалыптасу жолындағы даму тарихымызды 5000 жылға жатқызады. Дегенмен біз ата-бабаларымыздың рухани мұрасынан келер ұрпақтың ризығын табатынымыз анық. Сондықтан ұлтымыздың рухани байлығын игеру өзіміздің қолымызда. Рухымыз асқақ, санамыз әрқашан биік болсын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Осымен біздің бағдарлама аяқталды.